Дасор кентінде жаңа саябақ ашылды. Атырау облысының Мақат ауданында елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы шеңберінде. Дүниеге келген жаңа нысан енді халықтың игілігіне қызмет ететін болады. Құрылыс жұмыстарына кеткен барлық шығынды осы ауылдан шыққан кәсіпкер азаматтар көтерді. Толығырақ әріптесім Бекен Әлірахым әңгімелесін. Жаңа саябақ бір ғасырдан астам тарихы бар. Қазақ елінің ең алғашқы мұнайын берген Доссор кентінің көрнекті жеріне салынған. Бүкіл құрылыспен аумақты абаттандыру жұмыстарынан шыққан қаражатты осы ауылдан шыққан мұнайшы азаматтар көтерді. Туған жерге деген сүйіспеншілдік, туған жерге деген ықылас ниеттік сол жөнінде қолға алынған іс-шара. Соны іс-шараны қолға демеушілік жасап, осы соғыстан оралмаған батырлардың монументалдық ескерткішін жаңа қайта қалпына келтіріп, халық игілігіне тапсырып атқан ниетіміз бар. Бұл парктің эстетикалық, этикалық тұрғыда халыққа пайдасы зор. Жарты жылға созылған саябақтың құрылыс жұмыстары қазақ елінің ең қастерлі мерекесі. Тәуелсіздік күні қарсаңында аяқталып, қолданысқа берілді. Жалпы құрылыс сомасы 72 миллион теңгеге есептелген саябақта соғыс ардагерлеріне арналған ескерткіш, концерт сахнасы және балаларға арналған ойын алаңы да бар. Ендігі жерде осындай қалталы азаматтар өзінің туған жеріне деген осында игі жұмыстарды арғата жалғасын тапса деп ойлаймыз. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында биыл облыс көлемінде 100-ден астам жаңа жоба жүзеге асырылды. Сонымен қатар қазір тағы 60 қосымша жоба мамандардың сараптауынан өтіп жатыр. Өйткені халыққа ең қажетті, халық игілігін көреді деген тың жобалар ғана жүзеге асырылмақ. Атап айтқан жөн, осы дүниеге келген бағдарламалар, дүниеге келген жаңа нысандардың басым бөлігін жеке кәсіпкерлер және ұжымдар мен кәсіпорындар демеушілік жасаған. Бекен Әлирахым, Әзілхан Уахитов, Атырау облысынан хабар 24.